Саламатсыздар ма, құрметті студенттер және тыңдаушылар. Мен Қайырғалиева Майра Ғайнолла қызы, экономика және басқару кафедрасының доценті, экономика ғылымдарының кандидаты. Бүгін сіздің назарларыңызға кәсіпорын экономикасы пәні бойынша өнімді өндіру және өткізу шығындары тақырыбында дәріс сабағын ұсынбақшымын. Кәсіпорын дегеніміз тұтынушылардың сұранысы мен ұсынысын қанағаттандыру мақсатында және пайда табу мақсатында құрылған дербес шаруашылық субъектісі деп айтатын болсақ, кәсіпорынның пайдасы екі көрсеткішке тәуелді. Өнімді өндіруге жұмсалған шығындар мен өнімнің бағасына. Шығын түсінігі, құрамы және түрлері. Шығындар – бұл кәсіпорын өзінің өндіретін және коммерциялық қызметін іске асыру үшін өндіріс факторларының ақшалай түріндегі шығындары, өндіріс процесіндегі айқын шек қоятын шығындар және олардың маңызы мен практикалық қызметіндегі анықтайтын межесі болып табылады. Шығындардың өздері тұрақты шығындар, ауыспалы шығындар, экономикалық шығындар деп бөлінеді. Тұрақты шығындарға міндетті займдық ақшалар, есепті төлемдер, ғимараттар мен жабдықтардың амортизациясы, сақтандыру қорлары және тағы басқалары жатады. Ауыспалы шығындардың құрамын осы кезеңдегі уақытты өнімді өндірудің мөлшеріне және сатылуына тәуелді болмайтын шығындар кіреді. Мысалы, еңбек ақы шығындары, шикізаттар, отын, энергия, көлік қызметі және тағы да басқа тұрақты және ауыспалы шығындардың арасындағы айырмашылықтың елеулі маңызы бар. Экономикалық шығындар деп, кәсіпорындардың ресурстарды пайдаланғаны үшін жеткізушілерге төлейтін төлемдерінің барлық түрлерін айтады. Олар екі түрден тұрады: сыртқы, яғни сыртқы шығынның өзі анық немесе ақшалық, және ішкі, күңгірттік немесе өзінен өзі түсінікті. Сыртқы шығындар бұл ресурстарды жеткізушілерге ақшалай түріндегі төлемдер, яғни шикізаттар төлемдері, материалдар, отын, еңбекақы, тозуды есептеу және бұл топтағы шығындар бухгалтерлік шығындарға жатады. Өнімнің өзіндік құнының құрамы. Кәсіпорынның іс әрекетіндегі басты көрсеткіштердің бірі бұл өнімнің өзіндік құны. Бұл өнімді өндіруге және оны сатудағы ақшалай нысанында көрсетілетін шығындардың жиынтығы. Осылайша жалпы өндірістің тиімділігін анықтайды. Өнімнің өзіндік құнының экономикалық тиімділігі жұмсалған шығындардың орнын толтыру және соның есебінен өндірілетін барлық элементтегі жай ұдайы өндірісті, өндірістік қорларды және жұмыс күштерін қамтамасыз ету. Міне, осы арада кәсіпорынның өзіндік құнының маңызы олардың элементтерін амортизация жұмсалған материалдық ресурстардың құны, еңбекақы бұл шығындардың басты стадиялары. Өнімнің өзіндік құнының екі белгісі бар. Ол біріншісі шығындардың бастапқы элементі бойынша, және екіншісі пайда болу және тағайындау сипаты бойынша. Кезең шығындарына және өнімнің өзіндік құнына жатқызылатын кәсіпорын шығындары туралы айтатын болсақ, өзіндік құнның маңызы оның орындалу функцияларымен анықталады. Өзіндік құн өнім құнының тең бөлігі болып табылады. Мұның мәнісі өнімнің өзіндік құны арқылы өндіріс қаражаттарын жұмсауды қамтамасыз етеді. Мысалы, бірінші өзіндік құн көтерме сауда бағасын қалыптастырудың негізі болып табылатындықтан оның есепсіз жүргізілуі бағаның құрылуына негіздеме бола алмайды. Екіншіден, өзіндік құнның негізінде пайданы, кейбір процестердің пайдалылығын, яғни оларды шығарудың қисапқа сай екендігін есептеу. Экономикалық элементтердің шығыстарын топтастыру өндіріс шығындар сметасын дайындағанда қолданылады. Бұл топтастырудың мәні әрбір шығынның элементі өнімнің өзіндік құнының жиынтығына қосылады. Сонымен
мынадай элементтер бөлінеді. Яғни материалдық шығындар, еңбекақыға жұмсалған шығындар, әлеуметтік сақтандыруға аударымдар, зейнетақы қорына аударымдар, жұмыспен қамтылу қорына аударымдар, амортизация және басқа да шығындар. Үстеме шығындар ұғымы және олардың құрамы. Үстеме шығындар олардың өндірілген орны бойынша есептелінеді және ай сайын қабылданған тарату тәсілі бойынша әрбір тапсырыстың өзіндік құнына жазылады. Ақаудан болған жоғалтулар, яғни өздерінің тиесілі тапсырыстарына есептен шығарылады. Орындалмаған тапсырыстар, аяқталмаған өндірістер ретінде танылады. Тапсырыс орындалып біткен соң, және оның техникалық қабылдануы тапсырыс берушінің сұнғаннан кейін еңбек өндірістік бөлім кәсіпорынның бухгалтериясына тапсырыстың біткені туралы хабарлама жасалынып, содан соң тапсырыс бойынша шығындар жасау процесі тоқтатылады. Кейбір кәсіпорындарда өткізу тапсырыстың жабылғандығын білдіреді. Қортындылай келеміне бұл тақырыпты оқи отырып, біздер кәсіпорындағы өндіріс шығындары және өнімге кеткен шығындар туралы түсініктер қалыптастырдық. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.